Құрметті көрермен, енді назарларыңызға Астана халықаралық форумы аясында ұйымдастырылған арнайы сұхбатты ұсынамыз. Әріптесім Мақпал Сержанқызына сөз берейін. Мақпал. Рахмет, Жанар. Армысыз. Құрметті көрермен, рахмет, Жанар. Біз қазір Астана халықаралық форумынан хабар таратып отырмыз. Мұнда әдеттегідей хабар 24 арнасының сұхбат алаңы сіздер үшін жұмыс істеп тұр. Біз тікелей эфирде мықты сарапшылармен сұхбат құрамыз. Форумда дүниежүзінің ең үздік сарапшылары бас қосып, бүгінгі қазіргі таңдағы жаһандық проблемалардың шешімін табуға атсалысады. Іс-шара негізі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өтіп жатыр. Форумға 1000-нан астам шетелдік қонақ шақырылған. Қазір менің жанымда қадірменді мейманымыз бар. Лондоннан келіп отыр біздің қадірлі қонағымыз. Қонағымыз Андрес Родригес Козе. Халықаралық ұйымдарға консалтинг жүргізеді, сонымен қатар мықты сарапшы, экономикалық география және саяси ғылымдарының профессоры. Welcome to Kazakhstan. Қазақстанға қош келдіңіз, Андрес Мырза. Қалыңыз қалай? Менде бәрі жақсы. Астанаға келгеніме қуаныштымын. Бірінші сұрағым форумға қатысты. Қазақстан осындай үлкен іс-шара ұйымдастырып жатыр. Астана халықаралық форумы. Сіздің форум туралы ойыңыз қандай? Менің ойымша осындай форумдар бізге қажетті. Бұл жерде түрлі сарапшылар, шешім қабылданушылармен кездесіп, бір-бірімен диалог құра алады. Және де бұл тек қана жақсы политикалық шешімдерді қабылдап қана қоймай, олардың іске асырылуына ықпал ететін бір фактор. Және де форумда түрлі үкіметтердің делегаттары, жеке бизнес өкілдері, ғалымдар, сарапшылар жиналып отыр, және де түрлі мемлекеттердің арасындағы ынтымақтастықты құруға атсалысып отыр. Сіздің ойыңызша осындай форумның қажеттілігі қанша? Мен ойымша бұл бүгінгі күні осындай форумдардың қажеттілігі артып отыр. Және де бүгінгі күні жиі құрылған, жиі бірінші халықаралық дүниежүзілік соғыстан кейінгі жиі құлдырады, және де кейбір мемлекеттер бұл құлдыраудан одан сайын күшті болып шықты, және де одан кейін біраз оқиғалар орын алып, бүгінгі күні бізде көптеген тәуелсіз мемлекеттер құрылды, оның ішінде Қазақстан, және де менің ойымша Қазақстан осы 30 жылдың ішінде өте жақсы дамып келіп жатыр. Алайда бүгінгі күні әлемде біз поляризация орын алып жатқанын көріп отырмыз. Мысалы, адамдардың табысы жағынан, және де адамның әл-ауқаты тұрғысынан бүгінгі күні. Бұдан бұрын сіз Қазақстанда болдыңыз ба? Иә, бұл менің Қазақстанға екінші рет келуім, және де мен Азиялық даму банкімен бірге мұнда жұмыс істедім, және де экономикалық зерттеу институтымен де Қазақстанда жұмыс істедім, және де біз әртүрлі дамуға қатысты проблемаларды зерттедік, және де Қазақстан халқының әл-ауқатына әсер ететін факторларды да зерттедік, және де осы Орталық Азияда біз бірінші рет адамдардың әл-ауқатына байланысты сауалнама және зерттеу жүргіздік.
және де сіз басқа халықаралық ұйымдарға консультант ретінде қызмет көрсетесіз бе? Иә, бұндай жұмысты мен атқарғам, және де бізде қазір Еуропадағы комитет құрылған, және де біз 400 миллиард долларға тен түрлі саяси шешімдер туралы қазір айтып отырмыз, және де бүгінгі күні біз қалайша Қазақстанның әлеуетін дұрыс пайдалана аламыз, және де оны энергетикалық секторда, және де Қазақстанның басты қалаларында, Астана мен Алматыдағы проблемаларды қалай шеше аламыз, және де экономикалық әлеуетті қалайша дұрыс қолдана аламыз, сол сұрақтарды талқылаудамыз. Және де бүгінгі күні біз климаттың өзгеруі және басқа да азық түліктің тапшылығы сияқты мәселелерді көтеріп отырмыз, және де әрине мен ойымша бұл мәселелер өте маңызды, оларды талқылау қажет, әсіресе климаттың өзгерісі, азық түліктің тапшылығы мәселелерін талқылау өте маңызды. Сонымен қатар біз түрлі өтулер туралы да айтуымыз керек. Біз мысалы жасыл және де басқа да климаттық өзгерістердің мақсаттарына жету үшін қандай шараларды жүргізуіміз керек. Біз және де соңғы бірнеше айда біз шығындар мен табыстарды салыстырудамыз, және де қандай мысалы әлемнің мемлекеттері осындай шаралардың әсерінен көбірек табыс алады, қайсылары шығындарға ие болады. Сол үшін біз түрлі жұмыстарды жүргізіп отырмыз, осыны болдырмау үшін, және де әр бір мемлекет осындай шаралардың нәтижесінен теңгерімді нәтиже алатынын көздейміз. Және де қоғам ретінде біз осы сұрақтарға үлкен мән бөлуіміз керекпіз. Ал енді, Андрес, экономикалық қиындықтар, экономикалық сын-қатерлер туралы сөйлесек. Қандай экономикалық сын-қатерлер бүгінгі күні әлемде бар? Бүкіл әлем бойынша біріншіден бізде өте баяу өсу мәселесі бар. Өйткені пандемияның нәтижесінде жаһандық жеткізу тізбектерінде өте үлкен қиындықтар пайда болды, және де осының нәтижесінде әлемнің көптеген мемлекеттері, Латын Америка, Африка мемлекеттері осыдан зардап шегуде. Және де екінші сын-қатер бұл теңгерімсіздікке байланысты. Бізде өсу өте қарқынды болған күннің өзінде поляризация орын алды. Және де мысалы қазіргі күні жалпылама алғанда адамдар 2000-ші жылдардың басымен салыстырғанда адамдардың әл-ауқаты өскен. Бангладеш, Индия, мысалы Қазақстан мемлекеттерін алсақ та бұрынғы күндермен салыстырғанда прогресс көріп отырмыз. Алайда бұл прогресс барлық әлем мемлекеттері үшін бірдей емес. Бүгінгі күні 600 миллион адам өте нашар жағдайда өмір сүруде, және 2000-ші жылдардың басындағы жағдайға қарағанда да нашар. Бұнда Африка мемлекеттері де айтып отырмыз, және де оны да ескеруіміз керекпіз. Алайда мен айтып өткендей, мысалы кейбір мемлекеттер үшін жағдай әлдеқайда жақсарды. Және де сіз көптеген мемлекеттерде бүгінгі күні экономикалық дағдарыс болып жатқанын
білеміз. Біз инфляция туралы бүгін өте көп жаналықтарда көре аламыз, оқи аламыз. Және де бұның қандай салдары болуы мүмкін? Қандай факторлар бұған әсер етуде? Бұнда өте көп факторлар бар. Және де бұл жаһандану Гада байланысты, көп жылдар бойы біз жаһандану арқылы экономикаларымызды жақындастырдық, және де экономикаларымыз өзара тәуелді болып қалды, және де бұның нәтижесінде, мысалы, кейбір Азия мемлекеттерінде біз өндірістің құнын төмендете алдық, және де соңғы 2-10 жылдықта инфляция өте төмен болды, және де бұл тарихта болатын өте сирек жағдай. Ал бүгінгі күні, мен айтып өткендей, көптеген жеткізу тізбектері құлдырады пандемия салдарынан, және де көптеген мемлекеттер өздерінің өндірістерінің дамыту қажеттілігіне көздері жетті. Және де бұның кері жағы бұл бағаның өсуі. Өйткені барлық мемлекеттер бірдей тауарлар мен бірдей қызметтерді шығара алмайды. Және де бүгінгі күні осы сын-қатерлердің бәрі пандемия салдарымен байланысты деп айтамыз ғой, иә? Алайда бізде тағы басқа да жанжалдар орын алуда. Мысалы, бүгінгі күні геосаяси жағдайды алсақ, кейбір мемлекеттер арасындағы қарым-қатынастарды қарастырсақ, әрине, бұл өте үлкен мәселе, және де бүгінгі күнгі әскери қақтығыстар мен жанжалдар, олардың бәрі көп жақты каналдарды құлдыратуда, және де соңғы 2-10 жылдықта біз қол жеткізген дамуды тежеуде. Және де біз бүгін көріп отырғанымыздай, бұның үлкен экономикалық, саяси, және де адамдардың өміріне әсер ететін салдары бар. Сондықтан да бізге осындай жанжалдар мен қақтығыстарды тоқтатып, диалогты және қарым-қатынастарды орнату керек, және де тек қана осындай жағдайда біз экономикалық өсуге қол жеткізе аламыз, сонымен қатар адамдардың әлеуметтік жағдайларында жақсарта аламыз бүкіл әлем бойынша. Can we wait economic growth? Ал енді, in global level? Жалпы жаһандық деңгейде экономикалық өсуді күте аламыз ба? Немесе экономика құлдырай ма, керісінше? Мен ойымша, бүгінгі күні бізде өте көп сын-қатерлер, өте көп проблемалар бар әлем бойынша, және де бұл проблемалар өздігімен шешілмейді. Бізге белгілі бір іс-шараларды жүргізу керек, және де біздің жүйеге деген сенімді қалпына келтіру керек. Өйткені мен айтып өткендей, пандемия және де қаржылық дағдарыстың нәтижесінде бұл сенім төмендеді. Бұны біз дұрыстағаннан кейін біз экономикалық өсу жолына қайта аламыз. Ал енді инвестиция туралы айтатын болсақ, сіз бұл салада да жұмыс істейсіз ғой. Біздің мемлекетіміз инвестицияларды ауқымды тарту үшін не істеу керек? Біріншіден, Қазақстан сияқты мемлекеттерге шетелдік инвестициялар қажет. Бүгінгі күні Қазақстанда бар проблемаларды шешу үшін, және де экономиканы әртараптандыру үшін, және де Қазақстанның әлеуетін ескере отырып, экономиканы, оның толық әлеуетін дамыту керек, таланттарды дамыту керек, адами ресурстарды дамыту керек. Және сонымен қатар, бұл инвестициялар Қазақстанның бүкіл аумағы бойынша кең бөлінетінің
қарастыру керек. Өткені тек қана кейбір, мысалы, Астана, Алматы қалалары мен Батыс Қазақстан облыстары ғана динамикалық түрде дамы ғана қоймай, барлық басқа облыстарда дамудан тұз қалмау керек. Әсіресе, оңтүстік облыстар, мысалы, Жамбыл облысы, Алматы облысы, Түркістан облысы, Қызылорда, және де олар басқа мемлекеттің облыстарымен салыстырғанда кейде артта қалып отырады. Сол үшін оларды туралы ұмытпау керек, және де адамдарды жұмыс орындарымен қамтамасыз ету, олардың табыстарын жоғарылату сияқты мәселелерге біздің көңілімізден тыс қалмау керек. Қазақстан өте көп инвестицияларды тартуда, және де бұл Қазақстанға бүкіл облыстар, бүкіл аумақ бойынша экономикалық әлеуетті арттыруға мүмкіндік беруі тиіс. Андрес, сіз әдетте түрлі экономикалық сын қатерлерді талдайсыз әр түрлі мемлекеттердегі, және де бүгінгі күні ақштың өзі өте күшті мемлекет бола отыра, осындай экономикалық сын қатерлерге тап болып отыр. Сіздің ойыңызша, осындай жағдайда дамып жатқан мемлекеттер не істеу керек? Біріншіден, сіз ақш туралы айттыңыз, және де Дональд Трамптың сайлауы кезінде, және де біз көріп отырғанымызда өте көп экономикалық проблемалар туралы айтылды, және де олардың экономикаларының динамикалық дамуына қарамастан, оларда да белгілі бір проблемалар туындады, әсіресе солтүстік шығыс өңірде, және де тынық мұхит қа жақын аймақта, және де бұрынғы кезде американдық экономиканың басты күші болып табылатын өңірлер бүгінгі күні құлдырауда, және де нәтижесінде адамдар болып жатқан саяси жүйеге, саяси шешімдерді қолдамады, және де бұның бәрі ақшта үлкен поляризацияға келді, және де нәтижесінде Дональд Трамп сайлауды жеңді, және де бүгінгі күні Джо Байденнің әкімшілігі IRA инициативасын бастады, және де олар бүгінгі күні осындай құлдырауға тап болған өңірлерге аса мән беруде. Ал енді сіз бізге кейбір, мысалы, теріс жақтар туралы айтып бере аласыз ба? Біз, мысалы, Қазақстанда инвестиция тарту туралы өте көп талқылаулар өткіземіз, және де сіздің ойыңызша қандай біз теріс жақтарды ескеруіміз керек біз? Мен басында айтып өткендей, Қазақстан әлемдегі өте қарқынды дамып келе жатқан экономикалардың бірі болып табылады, және де бұл объективті көзқарас, әсіресе орталық және солтүстік Қазақстан облыстары қарқынды дамып келе жатыр, және де мысалы, Еуропа мысалын қарастыратын болсақ, немесе оңтүстік және солтүстік Американың кейбір мемлекеттерімен салыстыратын болсақ, Қазақстанның дамуы өте қарқынды. Қазақстан өте жас халқы бар ел, талантты халқы бар ел, алайда бұл ресурстар әрдайым дұрыс қолданылмайды.
Сондықтан да біз инвестицияларды қарастырғанда, сонымен қатар адами ресурстарды дамыту туралы ұмытпауымыз керек. Біз және инвестициялар барлық деңгейлерде болуы орналуы керек. Және де адами ресурстар Қазақстанның экономикалық әлеуетімен тікелей байланысты. Бұның ішінде біз білім беру жүйесі туралы айтып отырмыз. Жоғары білім беру жүйесі дамытылуы керек. Және де сонымен қатар жұмыс орнында түрлі курстарды, түрлі тренингтерді өткізуді да ұмытпауымыз керек. Біз 25 жастан 60 жасқа дейінгі жастағы адамдар әрдайым өздерінің дағдыларын жаңартып, ілгерілетіп отыруы керек. Сонымен қатар кәсіпкерлікті да дамыту керек. Және де, егер де біз адами ресурстарды дамытатын болсақ, онда осы адамдар кейін экономикалық дамудың басты факторы бола алады. Өйткені олар белсенді түрде кәсіпкерлікке қатысады. Және де, болашақта түрлі компанияларды құра алады, инвестицияларды тарта алады. Андрес Родригес Позе Мырза, сізге біздің интервьюімізге, сұхбатымызға уақытыңызды бөлгеніңіз үшін үлкен рахмет. Сізге сұхбат құрғаныма өте қуаныштымын. Рахмет. Қадірменді көрермен, осымен сұхбатымыз тәмәм. Арнамыздан алыстамаңыздар. Біз тікелей эфирде керемет сарапшылармен сұхбат құрамыз. Күтіңіздер.